Өскеменде заңсыз қоқыс алаңдары көбеген айттық, сондықтан қаладан шығатын тұрмыстық қатты қалдықтарды жинау, оларды оңтайландыру қажет. Бұл туралы Байтақ Жасылдар партиясы ұйымдастырған дөңгелек үстелде айтылды. Партия өкілдері мәселені тез арада шешпесе үлкен проблемаға әкеп соғуы мүмкін деп отыр. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, қала полигоны 98,2% толған, ал сұрыпталатыны небәрі 2% құрайды. Аталған мәселе тұрмыстық қатты қалдықтарды бақылаудың бірыңғай тұжырымдамасының болмауы салдарынан туындап отыр. Ал оның салдары аймақта экологиялық жағдайдың ушығына әкеп соғуы мүмкін. Түйткілді шешуге тың серпін беретін жоба Өскеменде өткен дөңгелек үстел барысында тыңдалды. Біздің партиялыстар және ол кісілердің өзінің зертханалары бар. Осы тұрмыстық қатты қалдықтарды жетілдіру бойынша, өңдеуді дұрыс ретке келтіру бойынша жасалған жобалар бар. Сонымен қатар, барымыз белгілі Өскемен қаласының сыртқы аймақтарында айтқан кезде несанкционированные қоқыс алаңдары бар. Сол қоқыс алаңдарын жоюға байланысты жобалар таныстыратын болады. Жаңа жобада Өскемен қаласының аумағындағы бекітілген және бекітілмеген қоқыс үйінділерін QR-код жүйесіне енгізу көзделген. Осы арқылы тұрмыстық қатты қалдықтардың көлемі мен аумағына мониторинг жүргізуге жол ашады. Ал анықталған алаңдарды дронның көмегімен картаға енгізу көзделген. Біз Өскемен қаласынан шығатын тұрмыстық қатты қалдықтарды оңтайландыру және кәдеге жарату бойынша арнайы жоба ұсынып отырмыз. Таза қала Өскемен деп аталатын қосымша әзірледік. Қосымша арқылы әр тұрғын қай жерде рұқсатсыз қоқыс төгілген жөнде хабар бере алады. Утилизация спецтехникой. Ұсынылған жобаның тиімді екенін шараға қатысушылар растап отыр. Ұсынылған жобаның болашағы бар. Бастама сәтті іске асса, қоршаған ортаны қорғауға септігін тигізері анық. Біздің зауыт күніне 150 тоннадан астам қоқысты сұрыптайды. Қала аумағынан жиналатын тұрмыстық қатты қалдықтардың барлығы бізге келіп түседі. Оның 30% өңделіп, қалғаны арнайы алаңға төгіледі. Атап өтерлік тағы бір жайт, жоба арқылы заңсыз қоқыс алаңдарының санын азайта аламыз. Қоқысты бекітілген орындарға төкпейтін азаматтармен күреспес бұрын, ең алдымен тұрғындардың экологиялық мәдениетін көтеруге мән берген жөн, дейді шараны ұйымдастырушылар. Нұртас Қайролдаев, Мадияр Қабидеш, Алтай ақпарат.